Елімізде алғаш рет Елорда күніне орай әскери оркестрлердің халықаралық музыкалық фестивалі ұйымдастырылатын болды. Астана мәдениет керуені деп аталатын шараға әлемнің түкпір-түкпіріндегі 8 мемлекеттің әскери өнерпаздары қатысады деген жоспар бар. Қорғаныс министрлігінің ұйытқы болуымен өтетін мәдени шара 3 күнге созылады. Қазақстанда алғаш рет өткізілгелі отырған әскери оркестрлердің халықаралық музыкалық фестивалінде 8 мемлекеттің 500-ден астам шығармашылық тобы өнер көрсетеді. Олар Әзербайжан, Үндістан, Қытай, Ресей, Түркия мен Өзбекстан. Ең арасы тіпті Жапониялық әскерлер Елорданың аспанын әуезді әнге білмекші. Осыншама шығармашылық топтың ән шырқайтын сәті атаулы датаға арнайы түскені тектен тек емес дейді ұйымдастырушылар. Фестиваль 3 кезеңнен өтеді. 6 шілдеде сағат 7:30-да 10:30-ға дейін бэнд марафон ол орталық саябақтың жағалау амфитеатрында орын алады. 7-ші шілде күні сағат 8 мен 9-ның арасында Бәйтерек монумент ауданда алаңда Хан Чатыр сауда орталығында және орталық саябақтың кіреберісінде өтетін перформанс шоуды өздеріңіз тамашалайсыздар. Фестиваль 8-ші шілдеде Барыс Арена мұз сарайында гала концертпен аяқталады. Гала концерттің басталуы сағат 12-де. Барлық іс-шараларға кіру тегін. Бұған дейін әлем елдеріне өткізген бұл фестивальдің негізгі мақсаты мемлекеттер арасындағы достықты нығайту, бейбіт бастаманы барынша насихаттау және шараға қатысушы елдердің дәстүрлі мәдени мұрасын көпке паш ету. Ал отандық әскери өнерпаздар қатарында мемлекеттік күзет қызметінің президенттік оркестрі, қарулы күштердің және ұлттық ұланның үлгілі қызметкерлері бар. Біздің шығармашылық топтың дайындығы айтарлықтай жақсы. Біз мұндай халықаралық шараға жиі қатысып тұрамыз. Осы жолда өз астанамызда жоғары дәрежеде өнер көрсетеміз деген ойдамыз. Әдемі әсерлі мазмұнды шығармалар орындалады деген ұйымдастырушылар фестивальге келушілердің тұла бойын шымырлатар, патриоттық әндерге құлақ құрышын қандыруға болатынын айтты. Ал шетелдік өнерпаздар Астана күніне орай арнайы тағы қазақстандық 2 шығарманы орындап, көптің қошеметіне бөленбек. Мақсат Жақсыбайұлы, Информбюро, Астана.